Бас прокуратура таратқан ақпарға Алтынбек Сәрсенбайұлының ағасы да өз пікірін білдірді. Расбек Сәрсенбайұлы Ибрагимов бұдан бірнеше жыл бұрын қорғаушылар мен жақындар арқылы қолының қаннан таза екенін айтып, вақталған еді. Араға бірнеше жыл салып, неге ол ойынан айнып қалды, мүмкін бұлай деуіне оны әлдегімдер мәжбүрлеген шығар дейді. Бірақ інісінің өліміне Рахат Әлиевтің тапсырыс беру мүмкіндігін жоққа шығармайды. Ибрагимовқа да Өтембаевқа да біздің сұрақ қоюымызға мүмкіндік берген жоқ. Және олардың өз ойларын толық айтуына оған тағы мүмкіндік берген жоқ. Сол кезде бас прокуратура қаяққа қарап отырыпты. Сол кезде неге Ибрагимовтың осы мойындауын қазір адам тапсырысты беруші Өтембаев емес, Рахат Әлиев, Әлмір Мұсаев деген пікірді сондайда айтуына не себеп болды?